Отбасының алтын діңгегі алаңсыз бүлдіршіндер. Көзімнің ағы мен қарасындай. Арыс қаласында осындай атаумен егіз және үшемдерге арналған ауқымды жобаның тұсауы кесілді. Алғаш рет ұйымдастырылған шараға 300-ден астам үміткер қатысты. Олар қызыл кілеммен жүріп өтіп, көпшіліктің құрметіне бөленді. Бұл жоба әсіресе елдегі демографиялық дүмпуге үлес қосып жүрген алтын құрсақтылардың мәртебесін асқақтатты. Шара барысында бір шаранада жетіліп өмір есігін ашқан өрендердің аналарына құрмет көрсетілді. Солардың бірі алты құрсақ көтеріп бақытқа кенелген Найжан Әділбекова. Егіз ұлдарым есімі Ағарыс Жанарыс, екеуі Абай атындағы жалпы орта мектебінде, 7-ші сынып мектебінде оқиды. Біреуі әнге жақын, біреуі өздері өлең шығарғанды ұнатады, әдебиетті көп оқиды. Енді егіздерді тәрбиелеу әрине оңай деп айта алмаймын. Ал Рахима Күзебаеваның 5 перзенті бар. Отбасының тұңғыштары үшем. Адам ұрпағымен көрікті. Перзенттерімді адал, еңбекке ептетіп тәрбиелеу менің аналық міндетім. Осы жолда аянбай тер төгіп келемін дейді ақжаулықтана. Бізде қазір балалар 26 жаста, аман есен тұрар. Кішкентай кезінде енді оңай болған жоқ. Аллаға шүкір деймін, әлгі Алланың арқасы осы үшеуді ортаға келтіріп, енді қазір сол кезде дүниеге келгендер есіме түсіп тұр, мен көз жасыма алғым келіп тұр. Ал қазір енді Құдайға шүкір өсті, жетілдік. Сәбидің сыңғыр күлкісіне көңіл марқайтқандар шараны ұйымдастырып отырған қала билігіне дән разы. Бүгінгі өтіп отқан біздің іс-шарамыз елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасына сәйкес. Мақсаты отан отбасынан басталады дейміз ғой. Мінекей отбасының негізгі діңгегі де атана болатын болса, жалғасы ұрпағы. Әрбір атана, әрбір отбасы егізім болса деп армандайды. Егіздер жаратқанның ерекше жаратылысы, егіз табу әрбір атананың арманы. Арыс қаласында 100-ден астам егіздер мен шөмдер бар. Елімізде өмірге келетін әрбір 4-ші сәбидің кіндігі кесілетін Түркістан облысының алтын құрсақтылары егіз және шөм табудан да өзгелерден оқ бойы озып келеді. Арыс қаласынан Гүлсанат Қалмырзақызы, Зұлдана Байниязова, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.